Бүгін Алматыда дәстүрлі цифрлық форум басталды. Осымен үшінші мәрте өртіп отырған халықаралық шара биыл жаһандық экономиканың цифрлық болашағы тақырыбын өзегеткен. Қазір әріптесім Гүлжан Көленқызы форум барысы туралы тікелей эфирде айтып береді. Гүлжан, бүгін форумда талқыланатын маңызды тақырыптар қандай? Қайырлы күн, Азамат. Халықаралық форумның алғашқы отырысы жабық форматта өтті. Онда Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер Қазақстан, Армения, Беларусия, Ресей, Қырғызстан елдерінің үкімет басшылары цифрлық технологияның жаһандық экономиканы дамытудағы рөлі туралы ойларын ортаға салды. Еліміздің үкімет басшысы Асқар Мамин жалпы осы жасанды интеллект технологиясын бірлесіп дамыту үшін одақ аясында қажетті шараларды қабылдау қажеттігін атап өтті. Бұл елдердің бәсекеге қабілеттілігін арттырады деген мүмкіндік сондай ой бар. Жалпы үкімет басшысының айтуынша жасанды интеллект технологиясын пайдаланудан экономикаға түсетін пайда жылына 25 миллиард теңгеге дейін жетеді деген жоспар бар. Айта кетейік, форум аясында IT шешімдер көрмесі өтуде. Онда еліміздің инновациялық стартап жобалары өз өнімдерін әлемдік цифрлық алыптармен қатар тең дәрежеде таныстыруға мүмкіндік алды. Солардың бірі жақында жаңа жылдан бастап Алматыда енгізілген Сергек жобасы. Бүгінгі жобамыз Сергек комплексі. Бүгінгі күнге біз Қазақстанның 5 қалада жұмыс атқарып тұрмыз. Және де Ташкент қаласында пилоттық режимде проектіміз басталды. Және де Киев қаласына біз жобамызды көрсеттік. Жалпы экспорт біздің приоритетіміз. Бұл форум ол біздің үкіметтен бізге үлкен бір көмек, өйткені біз тікелей біздің басқа мемлекеттерге біздің проектімізді көрсете аламыз. Айта кетейік, биылғы цифрлық форумның өз жаңалығы бар. Мәселен, бірер минуттардан кейін үздік компаниялар мен жобалар ең алғаш рет Digital Алматы Awards сыйлығымен марапатталатын болады. Бұл әрине үлкен жетістік. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет. Алматыдан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлжан Көленқызы болатын.